Ит, whale, кит, қой, sheep. Битті де жаттап алмадың ба? Құрт құмырсқаның бәрін жаттап алыпсың ғой. Тауықтарым ай, тауықтарым. Не дейді? Дайындалғаным үшін 500 теңге, 200 теңге соны мұғалімге айтып берген үшін. Ай, давай біз келсек. 650. Шай суып қалатын болды, жүріңіз шайға. One moment. One minute. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Иә, үш сабақтан үш алыпсың, неге? Шыман банк банкрот болып жатыр. Сені көзі ашық, көкірегі ояу адам деп айтады ғой. Сенімен танысқалы көкірегім кірпік ілген жоқ. Ұйқым не екенін ұмытып қалды ғой қазір. Қойдың майының иісі анау Ханнельдің иісі ғой. Шанель, Коко Шанель дейді. Қорқасыз ба, не? Бұл үйде Шыман ешкімнен қорықпайды. Сен келін болсаң, инабатты енелерді сыйлаға. Е, осы жерін айтпай қойшысын, енелерді сыйлағатты деген жер. Дайындайсың тамақ түйіп, қарамайсың қабақ.